баспанасын су басқан бұқараның ауыл шаруашылық мақсатында алған есейлерін үш жылға дейін шегеру керек мәжіліс депутаты мақсат толықбай үкіметке осындай ұсыныс тастады оның айтуынша қалың қар енді өзгі өңірлерді назардан тыс қалдырмауға жет. себебі қазір солтүстік қазақстан шығыс қазақстан және павлодар облыстарында екі метрден асатын қар жатыр су басқан аймақ барып ақуалды көріп қайтқан мәжілісмен құтқарушыларда техника мамандар кетін қайық тапшекен екенін жеткізді сондай ақ су қалған ауылдарда үйлердің құжаты төрт түліктің сырғасы жоқ дейді олар далада қалмау керек деп отыр мақсат олықбай премьер министрге депутаттық сауал жолдап тасқының алдын алу және оның салдарымен күресуге арналған бірнеше ұсынысын айтты қазақстандағы барлық өзендердің жағасының ерекше су қорғау аймағын төрт шақырымға дейін ұзарту және тұрғын үй салу жер бөлу кезінде өзен көл су қоймасының жағасынан қашық әрі биік жерлерге қоныстандыру өзендердің қар мен жаңбыр суы қосылғанда тасып кетпеу үшін жасанды арналар жасау аса қауіпті аймақтарда су қоймаларын салу өзен көлге жақын орналасқан ауылдарды қажетті техника қайық және арнайы формалармен қамтамасыз ету